Кешарық тікелей эфирде көкше ақпарат студияда мен Балауса Жақсыбай сурдо аудармада Любовь Сенченко. Алдымен көрсетіндеріңіз. Маусымның үшінші жексенбісі медицина қызметкерлерінің төл мерекесі. Өңір басшысы Ермек Маржықбаев ақ халатты абзал жандарды құттықтады. Толығырақ мен Ауғанбек Манарбекұлы баяндаймын. Облыста мемлекеттік жекеменшік әріптестікке басымдық берілуде. Тек білім беру саласында 34 жоба жүзеге асырылуда. Басқа да жобалар жайында бірер минуттан кейін мен Бибінұр Амырханқызы айтам. Маусым айының үшінші жексенбісі халықаралық әкелер күні. Мереке қарсаңында мен Ердігүл Датабасқызы жалғыз басты әкелермен жүздесіп қайттым. Ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео Нұрсұлтан Назарбаевқа саулық тіледі. Ол Твиттер желісінде Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа COVID-19-дан толықтай айығуын және тезірек сауығып кетуін тілеймін. Бұл елдеріміз үшін аса қиын кезең. Бірлесіп осы ауруды жеңетінімізге сенімдімін. Сауығып кетіңіз, аман болыңыз деп жазды. Сондай-ақ Израиль президенті Раувен Ривлин де елбасыға денсаулық тіледі. Ол Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың тезірек сауығуына тілектеспіз. Екі еліміз жақсы қарым-қатынасын жалғастырады деп жазды. Үндістанның премьер-министрі Нарендра Моди де әлеуметтік желіде Назарбаевқа хат қалдырды. Назарбаевқа деген тілегімізге тезірек сауығыңыз, зор денсаулық тілеймін. Біз досымызды және стратегиялық әріптесіміз Қазақстанды коронавирус пандемиясымен күресте қолдаймыз деп атап өтті. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа бірқатар елдердің басшыларынан жедел хат келді. Ресей президенті Владимир Путин тұңғыш президенттің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірген. Мен сізге осы қиын сәтте қолдау білдіргім келеді. Сіздің ерекше өмірлік энергияңыз бен сергектігіңіз қысқа мерзімде вирусты жеңуге көмектеседі деп сенемін. Толық айығып кетуіңізді тілеймін. Деніңіз сау болсын делінген жеделхатта. Сондай-ақ Түркия президенті Режеп Ердоған елбасыға жеделхат жолдап өзінің және барша түрік халқының атынан тезірек сауығып кетуін тіледі. Жеделхатта сырқаттанып қалғаныңызды естідім. Алладан шипа беруін тілеймін. Күрестерді үнемі жеңіспен еңсердіңіз. Бұл сынақты да артқа тастайтыныңызға кәміл сенемін деп жазылған. Өзбекстан басшысы Шавкат Мирзиёевте Нұрсұлтан Назарбаевтың вирус жұқтырғаны туралы хабарды үлкен алаңдаушылықпен қабылдағанын айтып, жедел хат жіберді. Сізге жан-жақты қолдау көрсетуге, жаныңызда болуға дайын екенімізді жеткізгіміз келеді. Жақын арада бұл вирусты жеңіп, сауығып кететініңізге сенімдімін. Алла Тағала сізге зор денсаулық, күш қуат, ұзақ ғұмыр және жаңа табыс берсін. Жақында өзіңізбен жүздесу мүмкіндігі туады деген үміттемін делінген жеделхатта. Елімізде вирустан қорғаныш киімдерін шығаратын 3 кәсіпорын ашу жоспарланып отыр. Одан бөлек медициналық маска тігетін 4 өндіріс нысаны іске қосылмақ. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Ал премьер-министр Асқар Мамин коронавирус инфекциясының таралуына қарсы жаңа шаралары кешенін дайындауды тапсырды. Коронавирус инфекциясы күн сайын күрделеніп барады. Соңғы уақытта барлық өңірде науқастар саны күрт өсті. Әсіресе симптомсыз жағдайлар көбеюде. Мәселен, ауру белгісі жоқ болса да вирус жұқтырғандар саны соңғы аптада 65%-ға артты. Осы аптаның 3 күнін, өткен аптаның 3 күнімен салыстырғанда өсім 1,6 есе. Бұл ретте 15 өңірде аурудың 1,2 еседен 6 есеге дейін өскені байқалады. Ауыр жағдайда ауруханаға келіп жатқандар да жетерлік. Егер емханаларда жүктеме 90%-дан асса, карантин қайта күшейтілмек. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Ал үкімет басшысы бір аптаның ішінде инфекцияға қарсы күрес шараларын әзірлеуді тапсырды. Индустрия денсаулық сақтау министрліктері органның құралдарын отандық өндірісін ұлғайту және халық үшін қолжетімді болуын қамтамасыз ету бойынша шаралар қабылдасын. Мүдделі мемлекеттік органдармен және әкімдіктермен бірлесіп жасанды тыныс алу аппараттарды және жеке қорғаныс құралдарын жеткілікті қорын жасауды тапсырамын. Олардың мемлекет материалдық резервте болуын қамтамасыз етіңіздер. Алдымен елдегі медициналық маска өндірісін көбейту көзделіп отыр. Мәселен, қазір 9 кәсіпорында күнде 490 мың бетперде тігілсе, жыл соңына дейін тағы 4 кәсіпорын ашып, тәулігіне 1 миллион 100 мың маска шығарылмақ. Одан бөлек қолғаппен қорғаныш киімдерін, сондай-ақ өкпені жасанды желдету аппараттарының да өндірісін арттыруға жет. Алтайда аталмыш құрылғыға деген қажеттілік 132 дананы құрайды. Бүгінде 381 бірлік өкпені жасанды желдету аппараты өндірілді. Оның ішінде 164 бірлік жөнелтуге дайын, 216 бірлік зауыттық сынақтардан өтуде.
Үкімет басшысы коронавирус инфекциясы жағдайын ескере отырып, жыл сайынғы жоспарлы вакциналаудың да алгоритмін жандандыруды тапсырды. Өйткені вакцина жұқпалы аурулармен күрестің негізгі әрі нәтижелі тәсілі. Мәселен, биыл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 57 ауру түрі бойынша науқастар азайған. Менингитпен ауру 3,5 есеге, қызылшамен сырқаттану 3 есе, салмонеллезге шалдығу 2 есе төмендеген. 5 айдың ішінде 1,400,000 адамға екпе жасалған. Бұл егілуге тиіс адамдардың 92%. Он 19-шы маусым кешкі 6-дан бастап Бурабай мен Зеренді аумағындағы демалыс орындарына алдағы 2 күнде кіріп шығу тоқтатылды. Өткені осы уақытқа дейін санитарлық талаптар сақталмаған осы елді мекенге блок бекеттер қойылды. Бұнда тек жергілікті тұрғындарға ғана кіріп шығуға болады. Сонымен бірге 22-шы маусымға дейін қоғамдық көлік өз жұмысын тоқтатады. Жеке автокөліктер тек кешкі 9-ға дейін жүруге рұқсат. Такси қызметі кешкі 9-дан таңғы 7-ге дейін жұмысын жалғастыра алады. Азық-түліктік емес сауда орындары аумағы 2000 шаршы метрден асатын дүкен, бассейн, құрылыс, гүлдүкендері мен фотосалондарда өз жұмысын тоқтатады. Індет жұқтыру деңгейі азаймай тұр. Мамыр айында коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 60 болса, қазір бұл күндегі көрсеткішке айналды. Облыс бойынша қауіпті індет Көкшетауда көп тіркелген. В этот период для чего проводятся эти выходные, вынужденные выходные, чтобы шектеулер демалыс күніне қойылып отыр. Сондықтан көп кәсіпорын онсыз да жабық болады. Біз 2 күндік демалысты дезинфекциялық шаралар өткізу үшін жариялап отырмыз. Банк, сауда үйлері, кәсіпорындар осы күндері тазалық жұмыстарын жүргізулері керек. Қала әкімдігі аймақ территориясын дезинфекциялайды. Одан әрі жағдайдан қалай болатыны эпидемиялық ахуалға байланысты болады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен 2020 жылдың 12 тамызына Қазақстан Республикасы парламенті сенатына сайлау белгіленді. Осыған орай орталық сайлау комиссиясы сайлау науқанының күнтізбелік жоспарын әзірледі. Облыстық әкімдікте өткен арнайы жиында ақмолалық үміткерлердің есімі белгілі болды. Облыстық сайлау комиссиясының арнайы отырысында 2 кандидат іріктелді. Олар Ақмола облыстық көппейін дауруханасының бас дәрігері Нұрлан Жаров пен IT мектеп лицейінің директоры Айнагүл Балташева. Олар 13 маусым күні сайлауға түсу туралы өтінім берген. Тиісті құжаттар рәсімделген соң үміткерлерге куәлік табысталды. Қазақстан Республикасы сенатының депутаттығына тіркеуге алынған үміткерлер сайлау бюллетеніне енгізілсін. Поздравит Нурлан Каевича и вручит удостоверение. Конституция бойынша Қазақстан сенатына әр облыстан 2 азамат сайланады. Депутаттардың құзыреттілік мерзімі 6 жыл. Сайлау жанама құқық негізінде. Мәслихат депутаттардың жасырын дауыс беру арқылы жүзеге асады. Сенаторларды қайта сайлау әр 3 жыл сайын жүргізіледі. Выдвижение кандидата в депутат сенат парламента Республики Казахстан. Үміткерлердің кандидатурасын ұсыну 13 маусымнан 12 шілдеге дейін жалғасады. Қазіргі таңда облыс бойынша 5 үміткер тіркеуге алынды. Оның 4-теуі өзін-өзі ұсынған. Үміткерлер қатарында Көкшетау және Зеренді аудандық мәслихаттарының 2 өкілі бар. Айта кетелік, кандидаттар тіркеуге алынғанға дейін 15 айлық есептік көрсеткіш, яғни 637,500 теңге көлемінде сайлау жарнасын төлеуі тиіс. Ақмола облысында сайлау науқанына 11,820,000 теңге бөлінген. Ел президентінің жарлығы бойынша 12 тамызда барлық 17 өңірдің өкілі Қазақстан Республикасының парламент сенатына сайланады. Ауғанбек Манарбекұлы, Жамал Габдуллина, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Аграрлы өңір саналатын Ақмола облысында соңғы 3 жылда бидай өндірісі 5 миллион тоннан құраған, 1,8 миллион тонна бидай экспортталды. Биыл көктемгі егіс жұмыстарын шұғыл әрі сапалы өткізуге шаруаларға қаржы институттары арқылы 30,3 миллиард теңге бөлінді. Жалпы ауыл шаруашылығын дамытуға биыл мемлекет тарапынан 7,5 миллиардтан астам қаржы қарастырылған. Мал шаруашылығына келсек, облыста 2000 басқа арналған 27 сүт тауар фермасы ашылды. Ақмола өңірінің басшылығы өңделген ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты мен еңбек өнімділігін 2 есе арттыруды мақсат тұтады. Бұл бағытта өңірде бірқатар шаралар атқарылуда. Мәселен, ауыл шаруашылығы саласына тартылған инвестиция көлемі соңғы 3 жылда 122 миллиард теңгені құраған. Нәтиже жоқ емес. Өткен жылы еңбек өнімділігі 5,1%-ке артып, бір шаруаға 2,3 миллион теңгеден келді.
мал шаруашылығын дамытуға келетін болсақ, мал басының өсуі мен ауыл шаруашылығы өнімінің өсуі байқалады. Етті мал шаруашылығын дамытудың келесі бағыттар бойынша жүзеге асырылуда. Бірінші, бұл мамандандырылған бордақылау алаңдарын құру. Бүгінгі күні біздің облысымызда жалпы қуаттылығы 31 мың басқа арналған 7 ірі бордақылау алаңы жұмыс істеуде. Осы 26 жылдың 2090-да Көкшетау қаласында бір жеке шаруашылығы бордақылау алаңын іске қосу есебінен мал басы тағы да 5 мың басқа ұлғаюы жоспарланып отыр. Өңірде сондай-ақ ірі қараны асылдандыру бағытында іргелі жұмыстар атқарылуда. Бүгінде өңірдің тауарлы шаруашылықтарында 3000 басқа жуық етті бағыттағы асыл тұқымды бұқалар бар. Нәтижесінде ірі қараның салмағы 367 келіден 407-ге артты. Ет өндірісі артып келеді. Десе де пандемия салдарынан шекаралар жабылып, тауар импорты тоқтатылды. Шаруаларға мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау зор. 2021 года вступает в силу требования по обязательному 2021 жылдан бастап субсидия алу үшін міндетті түрде шаруаның қолында агрохим картограмма болуы тиіс. Өсімдіктерді қорғауға бағытталған қаржыны субсидиялау кеңейтілді. Нәтижесінде гербицидтер ғана емес, пестицидтер де субсидияланады. Бұл мақсатқа 8,8 миллиард теңге қарастырылған. Субсидиялау саласында ең басты жаңалық бұл тұқым мен тыңайтқыштарды. Пестицидтерді сатып алған күннен бастап 12 ай ішінде субсидия алу мүмкіндігінің берілуі. Өңірде сүтті мал шаруашылығы да жақсы дамып келеді. Биыл қуаты 100-200 басқа арналған 18 сүт тауарлы ферма ашу жоспарлануда. Одан қалды 4900 ірі қараға арналған 4 ірі ферманың құрылысы басталды. Бұл жыл сайын қосымша 40 мың тонна сүт өндіруге мүмкіндік береді. Өз кезегінде бұл фабрикалардағы сүт өңдеу қуатын 70%-ке дейін арттырады. Бибінұр Амырханқызы, Дархан Сағын, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықбаев медицина қызметкерлерін кәсіби мерекесімен құттықтады. Ресми шара аясында жарты ғасырға жуық адам өміріне араша түскен сала ардагерлері мен жоғары кәсіби біліктілік танытқан мамандар марапатталды. Ақмола облысында 7,5 мың дәрігер мен орта медициналық маман еңбек етеді. Салтанатты жиында облыс әкімі барша ақ халаттыларға өңір тұрғындары атынан алғыс білдірді. Биыл тек қана жаңа медициналық жабдықтар сатып алуға 2,5 миллиард теңге бөлінген. Әлеуметтік нысандар құрылысына 26,7 миллиард теңге қарастырылған. Бұл қаржыға аудандық емханаларды күрделі жөндеуден өткізу, дәрігерлік амбулаториялар құрылысы жоспарланған. Медицина қызметкері болу мәртебелі, әрі жауапты мамандық екені баршамызға белгілі. Қазақ халқы бірінші байлық, денсаулық деп бекер айтпаған. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің ұлықтау есімінде дәрігерлердің мәртебесін көтеріп, мәселелерді шешу керектігін атап өткен болатын. Бұл мемлекеттің ел медицинасына көрсетер қолдауы зор екенін білдіреді. Шипалы қолына мыңдаған адам ем тапқан дәрігерлерге құрмет әрқашан жоғары болмақ. Салтанатты шара барысында ақ халатты абзал жандарға еңбек ардагері, денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгілері, денсаулық сақтау министрінің және облыс әкімінің алғыс хаттары табысталды. Биыл осы бір жұмадасын 45 жыл болады. Еңбек істегеніме 75 жыл бітірген. Жастар көбі ауылдық жерден, аудандық жерден қашады. Мен ойымша, егер жақсы маман болғысы келсе, жақсы үлкен білгір дәрігер болғысы келсе, ауданнан, содан бастаса, содан әбден тәлім тәрбие алып, әбден үйреніп, жоғарыларына болады. Биыл бір ауысымда 100 тұрғынды қабылдай алатын Целиноград ауданының Қосшы елді мекеніндегі емхана, облыстық онкологиялық емхана және 2 дәрігерлік амбулатория қолданысқа беріледі. Өңір басшысы медицина нысандарын жас мамандармен қамту ісі де назардан тыс қалмайтынын жеткізді. Облыс әкімі Ермек Маржықбаев марапатталған медицина мамандарына денсаулық тілеп, өңір тұрғындары атынан алғыс білдірді. Ауғанбек Манарбекұлы, Павел Соловьев, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. Дәрігер болу жүре пайда болған емес, туа біткен қасиет. Еліміздің денсаулық сақтау саласының үздігі. Қатардағы хирургтан басшы қызметіне дейін көтерілген бүгінгі ардагер Серік Кәкенов осылай дейді. Еңбек жолын еңбекшілдер аудандық ауруханасынан бастап, оның жұмысын жандандырған ол Қазақстанның үздік менеджері әрі үздік бас дәрігері ретінде танылды. Келесі бейне материал саналы ғұмырын медицинаға арнаған осы абзал жан жайында. Дәрігер болу үшін дәрігер болып туу керек. Медицинаға кездейсоқ келгендер болмайды. Ақ халаттылардың біліктілігі медициналық университеттен басталады.
Серік Қабдошылы бірегей мінезімен дараланады. Ол батыл, алдына мақсат қоя білетін талапшыл, табанды жан. Тамаша отағасы, қамқорәке, сүйікті ата. Әріптестері оның қашанда көңілді жүретінін айтады. Абзалжан әрдайым алға басып, тың идеялар мен айналасындағыларға қуат береді. Ему была присуща стратегическая нацеленность. Оған әр дәрігерге жүктелген міндетті атқарудан бөлік басшы болу қасиеті тән. Шаруашылық емдік диагностикалық мәселелердің шешімін таба біледі. Әр медициналық мекемеде негізгі стратегиялық мақсаты болу керек. Серік Қабдошұлы кез келген сұрақтың жауабын айта алады. Оның мақсаты айқын, нәтижеге қол жеткізу үшін үнемі табандылық танытады. Алғашқыда ол дене шынықтыру факультетін таңдағысы келеді, бірақ ата-анасы өзгеше шешім қабылдады. Оныншы сыныпты бітірген соң Свердловск қаласындағы әскери училищеге түспек болады. Алайда бұл арманы да орындалмайды. Ақыры анасының қалауымен Қарағанды медициналық институтына оқуға түсіп, үшінші курстан соң мергер болып жұмыс істейді. Төртінші курстан кейін алғаш рет операция жасайды. Ординатураны Майқұдықта, интернатураны облыс ауруханада өткізеді. Оқу орнын бітіргенге дейін ол өздігінше 27 операция жасайды. Конечно, наша область по әрине, біздің облыс материалдық техникалық база жағынан басқа өңірлерден әлдеқайда артта қалған. Мен еліміздің көптеген облыстарында болдым. Оларда клиника, үлкен ауруханалар бар. Мысалы, Павлодардың өзінде типтік аурухана бар. Бізде мұндай мекеме жақында ғана Жарқайың ауданында 50 орынға арналып салынды. Қазіргі реформаларға қайта оралайық. Бүгінде біздің көпбейінді аурухана сияқты бірнеше аурухананы бір жерге біріктіруде. Енді Сарыарқа шағын ауданында да осындай үлкен аурухана салынбақ. Бұл бізге үлкен көмек. Міне, бұл бір жерде орналасқан қолжетімді медициналық көмек деп аталады. Оқу бітірген соң ол қазіргі Біржан Сал ауданына қарасты Степняк қаласына жалғыз хирург болып орналасады. Кейін лауазымы хирургия бөлімшесінің меңгерушісінен бас дәрігерге дейін көтеріледі. Сөйтіп ауданда 22 жыл еңбектенеді. 1999 жылы Ақмола облыс болып құрылғанда денсаулық сақтау басқармасына жұмысқа шақырылады. Алғашқыда басқарма жетекшісінің орынбасары, кейін 13 жыл бойы қалалық аурухананың бас дәрігері болады. Қызметмен қатар кандидаттық диссертация жазады. Абзалжанның мақсаты Шалғайдағы елді мекен тұрғындарына медициналық көмектің қолжетімді болуын қамтамасыз ету болатын. Нәтижесінде бұрынғы Ақмола қазіргі елордада 7 ауданға қызмет көрсететін облыстық аурухана ашылады. Медицина саласының ардагері Серік Қабдошұлы қазір ғылым мен практиканы біріктіру, ақ халаттыларға лайықты жағдай жасауды ойлайды. Сондықтан облыстық денсаулық сақтау саласы қызметкерлері сенім кәсіподақ ұйымының жетекшісі ретінде ең алдымен ақ халаттылардың әлеуметтік және тұрғын үйге қатысты мәселелерін шешеді. Айгүл Мырзағалиқызы, Жамал Габдуллина, Дархан Сағынбаев, Соловьев, Көкше, ақпарат. Серік Қамриков облыстық көпбейінді ауруханасының ең жас офтальмолог дәрігері. Небәрі 20 жасында медицина институтын тамамдаған. Қазір жас маман хирургиялық операциялар жасап жүр. Серік ғалымұлы еңбек жолын 2009 жылы бастайды. 6 жыл дәрігер патологоанатом ретінде тәжірибе жинаған. Кейін ересектерге арналған офтальмология бойынша алғашқы мамандандырудан өтіп, көз дәрігері біліктілігін алып шығады. Қазір облыстық көпбейінді ауруханасында көз дәрігері болып еңбек етуде. Почему я выбрал офтальмологию? Менің бұл мамандықты таңдаған себебім көз өмірдің мәні деп білемін. Адам жанарының нұрланғанын көрудің өзі бір бақыт. Дәрігер үшін қандай қуаныш болса, емделушінің сырқаттан айығып шыққанын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Көз дәрігері болу үшін тек біліктілік қана емес, байыптылық пен мейірімділік қажет. Бізге мүлдем көз жанарынан айырылған адамдар келіп жатады. Операциядан кейінгі олардың көзіндегі қуаныштың ұшқыны бізге мотивация береді. Өңірде көз ауруына шағымданушылар күн сайын артып отырған көрінеді. Жас маман күніне 4-5 науқасқа операция жасайды. Серік Қалымов деген доктор соғысы операция жасады. Қазір көзім мауымды, жақсы. Осы бір екі күнде үйге шығарамыз деген хабар бар. Сол енді шығамын үйге. Кетемін, рахмет. Серік Қалымовқа айтарым, дені сау болсын. Құмыры ұзақ болсын, осындай бізде де қарт кісілерді емдеп жазып шығарып, өмірге құштарлықтарын арттыра берсін. Айта кетейік, дәрігерлерге мемлекет тарапынан барынша жағдай жасалуда. 2015 жылы жас маман мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көріп, жалдамалы баспанаға қол жеткізген. Әділмен Алан есімді қосылдың әкесі. Дәрігер болашақта балаларының өзінің жолын қуғанын қалайды. Бауса Жақсыбаева, Василий Бережников, Шоқан Таукеев, Көкше, ақпарат. Облыс аумағында жүздеген науқасты емдеп көптеген сырқатты аурудан айықтырған білікті дәрігерлер өте көп. Солардың бірі облыстық көпбейінді ауруханасына қарасты онкологиялық диспансердің бөлім меңгерушісі Мәулен Атамбаев.
Мәулен Дәулетұлы онкология диспансеріндегі таракальды бөлімшесінің меңгерушісі. Еңбек жолын Нұрсұлтан қаласындағы туберкулезге қарсы күрес диспансерінің хирургия бөлімшесінде бастаған. Ол жерде 4 жыл еңбек етіп, тәжірибе жинақтап, кейін отбасымен туған қаласы Көкшетауға қоныс аударады. Ең алғаш операция жасағаным есімде, дейді ол. Я начал работать. Бар ынтамды салдым. Әрине, тәжірибелі дәрігерлер бақылап тұрды. Қорқыныш, қобалжу, кейін қуаныш болды. Содан кейін әрі қара үйрену, шыңдалу, әлі де оқып, үнемі білім мен тәжірибені жетілдіру үстіндеміз. Жалпы өмірімде үнемі жақсы адамдар көп кезігеді. Жақсы ұстаздарым, әріптестерім, жетекшілерім болды. Олар маған сенді, ал ол үлкен демеу болды. Мәулен Дәулетұлы бүгінде білікті дәрігер, күніне бірнеше операция жасайды, сырқаттарды қабылдайды. Каждый хирург, я думаю. Операцияға кірерде әр хирург қобалжиды. Мен бұл жауапкершілікті сезінемін әрине. Әсіресе күрделі операцияға дайындалғанда әр детальді ойлайсың. Түнде сағат 2-3-те оянып, қан тамырларын қалай өңдеймін. Одан кейін ауырсынулар болса, оған қандай ем жасайсың. Барлығын ойша екшеп дайындаламын. Онкологияның аты онкология. Операциядан не химиядан кейін аяқ басып жүрген емделушілерімізді көру үлкен бақыт, қуаныш. Өйткені қанша күш жігер, еңбек жұмсалады. Аты жөнін ұмытып қалуымыз мүмкін, бірақ операция қалай өтті, асқынулар болды ма жоқ па, барлығы көз алдымда тұрады. Мәулен Дәулетұлы әріптестерінің арасында да абыройлы. Жауапкершілігі жоғары, енді сыйлайды, аурулар барлығы сыйлайды, жанын беріп істейді, операцияларды сондай жақсы жасайды. Күрделі операция. Ауруы асқынып кеткен науқастарда кезгеді. Бірге уайымда, бірге күресеміз. Эмоционалды шаршап, шалдыққан уақытта отбасының жылуы мен балалардың күлкісі бар қиындықты еңсеруге сеп болады, дейді бүгінгі кейіпкеріміз. Мақпал Айбабина, Ермек Махметов, Көкше ақпарат. Ақмола облысы бойынша мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында бірқатар жобалар жүзеге асырылуда. Мәселен, білім беру саласында 34 жоба қолға алынған. Денсаулық сақтау саласына келсек, облыс орталығындағы Сарыарқа жаңа шағын ауданында аурухана салынады деп жоспарлануда. Жеке инвестиция тарту арқылы жүзеге асырылып жатқан басқа да жобалар бар. Өткен жылы кәсіпкерлердің жеке инвестициясы есебінен Целиноград ауданына қарасты Қосшы ауылында 600 орындық жаңа мектеп бой көтерді. Бурабай ауданында да 200 орындық мектептің құрылысы жүруде. 13 в сфере дошкольного образования. Мектепке дейінгі білім беру саласында 13, мектептердегі асханалар бойынша 20 жоба жүзеге асырылуда. Яғни бұл нысандар кәсіпкерліктің сенімді басқаруына берілуде. Жыл соңына дейін Аршалы, Жақсы және Қорғалжын аудандары бойынша 19 ауыл мектебін мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында кәсіпкерлердің сенімді басқаруына беру жоспарлануда. Денсаулық сақтау саласында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 4 жоба бойынша келісімшартқа қол қойылған. Авиценна Бурабай серіктестігі аурухана мен емхананы сенімді басқаруға алып, сыртқы инженерлік желілер мен жылу қазандығының құрылысын жүргізуде. Жоба құны 2,3 миллиард теңге. Көкшетау қаласында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылатын ең ірі жоба республикалық деңгейде жүзеге асырылмақ. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында қалада 630 орынға шақталған көпсалалы облыстық аурухана салынады. Оған жұмсалатын қаржы көлемі шамамен 74 миллиард теңге болады деп шамалануда. Бүгінде Сарыарқа шағын ауданынан бұл мақсатқа жер телімі бөлінді. Сонымен қатар Атбасар қаласында гемодиализ орталығы ашылмақ. Жүзеге асырылатын басқа жобалар медициналық қондырғыларды жеткізу мен сервистік қызмет көрсетуге қатысты. Бибінұр Амырханқызы, Ермек Махметов, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Жанайдар Мусин атындағы Жоғары Қазақ педагогикалық колледжінде халықаралық ғылыми практикалық онлайн конференция өтті. Қашықтан өткен жиынға көршілес Қырғызстан, Башқұрстан, Ресей мен еліміздің оқу орындары өкілдері қатысты. Жиын Абай Құнанбаевтың тағылымы және заманауи білім беру жүйесіндегі өзгерістер сараланды. Абай Құнанбаевтың дағы бір жақсы және сапатын белгілеп кеткім келеді. Өз уақытында, өз орнында, осы жерде орнында, өз орнында. Бұл кеше демократ болған екен. Конференция қатысушылары педагогикалық колледждің 30 жылдығымен құттықтап, өзара ынтымақтастық пен тәжірибе алмасу жайын талқылады. Кәсіптік білім беру, ғылым мен инновацияға деген ізденіс тақырыбы талқыланды. Сондай-ақ қазақ халқының рухани мұрасының авторы Абай Құнанбаевтың дара жолы тілге тиек етіліп, болашақ ұрпаққа насихаттау жолдары айтылды. Абай мұрасын қазіргі жастар арасында, әсіресе білім мекемелері арасында нақты насихаттау болып есептелінеді. Осыған орайластырылған конференциямызға
Ресей Федерациясынан, Башқұртстан Республикасынан, Қырғыз Республикасынан, Саха Республикасынан және Алтай Республикасының қатысушылары бар. Негізгі конференциямыздың негізгі жүгі болып, бұл үш секция жоспарлап отырмыз. Қазіргі жастарды білім беруде Абайдың тұлғаларын еске алып, көрсетіп, сол надандықты қазіргі парасаттылыққа, адалдыққа үйрету негізі болып саналады. Осы жөнінде қазір біздің оқу жоспарларымызға, білім бағдарламаларына енгізілген осы парасаттылық мәдениеті туралы пәндердің енуі байланысты солар жөнінде жастарға мынау жемқорлыққа бармау үшін, надандыққа ембеу үшін, басқа да осындай мәдени тәртіпті болу үшін біз осы жаңа оқу бағдарламасын ендіреміз. Айта кету керек, бүгінде білікті педагогтарды даярлау ісі президенттің тікелей тапсырмасы. Осы ретте онлайн кездесуде білім ошақтарының басшылары бірінші кезекте кәсіби кадрларды дайындауға басымдық беру керектігін алға тартты. Бауса Жақсыбаева, Дархан Нұржубаев, Жахангер Мұхамбетов, Көкше, Ақпарат. Маусымның үшінші жексенбісі халықаралық әкелер күні. Бұл мереке алғаш рет 1929 жылы ақшта енгізілген. Мерекені ұйымдастырушы миссис Доттон атаулы күнді 6 баланы тәрбиелеп жеткізген жалғыз басты әкесіне арнайды. Содан бері аталмыш мейрам ұлттық сипат алып, кейін әлемнің біраз елдерінде тойланып келеді. Біздің өңірдегі ана орнын алмастырып жүрген жалғыз басты әкелермен тілшіміз Ердігүл Дәдібасқызы жүздесіп қайтты. Екі жыл бұрын шиеттей төрт баласын тастап кеткен анасының суретін атыне тығып қойған. Анда-санда сығалып қарап отырады. Ішімдікке салынған бес бүйрек ана атана құқығынан айырылған. Төрт баласына бүгінде әкесі қамқор. Тамақ пісірем, папа невкусына готовы жемейді. Соны көбіні мен жерде столовыйларға апарам. Қыз балалар деген қиын, мысалы, шашын нету керек, анау жуындыру керек деген сияқты. Балаларды өзіме мойшаға алып барам, бұлардың жуынатыны мен осы жерде Легенда лат, то легенге жуындырам. Арман, түк арман жоқ, нормально, лишь балалар ауырмаса болды маған. Отбасы қала әкімдігі берген мына тәрбиелмені мекендей, тозығы жеткен жатаханадан ауыр тұрмыстың есі мүңкейді. Бірақ алпыс баяға шағымданбайды, қызымның алды бой жетті, ары қарай жақсы өмір сүріп кетемін деп отыр. Ана сүтінен бедім, құшағына енбедім, аймалаған аялы алақаным көрмеді. Бес жыл бұрын қатерлі ісіктен көз жұмған анасының сұлу бейнесі Арланның мәңгі жүрегінде. Маманың қайтыс болғанда нешеде болды? 9. Жас болып аққан жанарда сәбидің бәрі бақытты болуы үшін жаралған. Қадыржан ағаға жары аманат етіп кеткен төрт баланың алды 18-де. Темірлан университетке грантқа оқуға да түскен. Алайда тағдыр оның мойнына тауқымет қамытын ерте кигізді. Оқудан бас тартып жұмысқа шыққан. Бір жыл сонда жұмыс істеп жүрмін. Қайда? Стройканың құрылысы. Басқа жұмыстарына қарағанда ауыр емес сонша. Қадыржан аға балаларын ешкімге жәутеңдетпей өсіріп келеді. Жалдамалы үйдің іші жинақы, кірі жуулы, тамақ пісірулі. Тек ана жылуы ғана жетіспейтін тәрізді. Мен өзім қалдым енді. Апаларым бар, қарындастарым бар, інілерім бар, сол көмектесті. Жолдастарым бар. Кім тамақ пісіреді үйде? Өзіміз пісіреміз. Сөзіңіз? Да. Пісіріп кетемін, потом они сами подогревают, нет. Уже самостоятельно. Статистикаға сүйенсек, елімізде жалғыз басты әкелер саны жылдан жылға артып келеді. Бес жыл бұрын 40 мыңнан астап, биыл 60 мыңнан астам әке отбасын жалғыз асырап отыр. Біздің өңірде 800-ге жуық жалғыз басты әке бар. Олардың әрекеті өз баласынан безіп, алимент төлемей жүрген кей отағасына үлгі. Отбасының басты тіреге саналатын әкенің рөлін арттыру үшін бүгінде біраз жұмыстар атқарылуда. Осы жылы 4 ауданда әкелер форумы өткізді, сол әкелердің төрағаларын тағайындады. Әкенің рөлін көтеру, әкенің мысалы тәрбие жөнінде балаларға көбірек уақыт бөліп, сол әкелер институтын жоғарылату, сол себептен бізде жоспар бойынша сондай іс-шара өткізіп жатыр. Қанша бала болса да құшағына сыйдырып, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсіруге әр әкенің қауқары жетеді, өйткені әке перзенті үшін ұлы адам. Ердігүл Дәдібасқызы, Ермек Махметов, Алмас Садуақасов, Көкше, Ақпарат.
Арнаға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Эфир тізгінде болған мен болса Жақсыбай, Сурдодармада Любовь Сенченко. Жақындарыңызға жанашыр болыңыздар.